Ел жаңалығы. Жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы ауыл аймақтағы ағайын тұрмысының тіктелуіне көп мүмкіндік беруде. Бағдарлама арқасында Саттыгүл Смағұлова несие алып шаруасын дөңгелетіп отыр. Өмір бойы қолынан ине мен жібін тастамаған ол шағын тігін цехын ашсам деп армандап келді. Енді ол тігін цехының иесі. Соның арқасында өз секілді бұрын жұмыссыз жүрген адамдарды еңбекпен қамтып отыр. Қордайлық Сәттігүл Смағұлова мемлекет қолдау арқасында осы цехті ашуға қол жеткізді. Бағдарлама аясында ол 2,5 миллион теңге несие алып, 7 тігін машинасын, басқа да құрал жабдық, мақта мата сатып алды. Үй жанынан цех ашып, қызметке жұмыс жүрген үш ауылдасын алды. Салық басқармасынан тіркеліп, базардың өзіміздің аудандағы барыстан орнын алып, жерге сатуға қойып қойдық. Енді бұл бағдарламаның бізге деген көп пайдасы болыпты дәрсіз ауыл тұрғындарына. Келешекте осы ауылдан тағы да жұмысқа алсам деп ойлаймын жұмысшыларды. Цех тігіншілер жұмыспен қамту орталығының жолдамасымен Таразда үш айлық оқыту курсынан өтіп келді. Қазір тігіншісін әбден меңгеріп алған. Сәттігүлдің цехынан шығып жатқан құрақ көрпе, қыз жасауы мен түрлі киім кешек қазір ауданда үлкен сұранысқа ие. Мен бұрын өзімнің мамандығым сатушы болған. Біраз жұмыссыз қалғаннан кейін курсты оқып келіп, осы жерде мен жұмыс істеп жатырмыз. Көптеген жаңа қызықты заттар үйреніп жатырмыз. Жалпы Қордай ауданында жұмыспен қамту бағытындағы шаралардың іске асуы барысы көңіл көншірлік. Бағдарламаның бірнеше бағыты бойынша мұнда тұрғындар түрлі кәсіппен айналысып жатыр. Ауылда кәсіпті дамыту бойынша несие беру жұмысы басталды. Ауданға белгіленген 150 миллионы бүгінгіге 44 миллион 500 мыңы таратылып, алған 17 азамат өзінің бизнес жоспарына сәйкес өз істерін бастап кетті. Оның ішінде негізінен ауыл шаруашылығы өнімдері және мал шаруашылығы, сонымен қатар тігін цехі бар, өз қол өнерін дамыту бойынша ер тоқым жасайтын азамат бар. Қазір бюджеттен бөлінген қаржының қалғанын игеру үшін азаматтардан түскен өтініштер қаралып жатыр. Жоғарыда олардың жобаларына тиісті шешім шығарылып, тұрғындарға өз ісімен айналысуға қажетті көмек берілетін болады. Жамбыл облысынан Нұржан Мергенбай, Тимур Сейілхан, Қазақстан ұлттық арнасы.